Түркістан қаласында аз қамтылған 150-ден астам отбасыға азық-түлік себеттері үлестірілді. Қасиетті Рамазан айындағы игі іске Түркістан облысы бойынша жауынгерлік өнер қауымдастығының ұжымы мен Нұр Отан партиясының Түркістан облыстық филиалы ұйытқы болды. Республикалық «Біз біргеміз» акциясы аясында тұрмысы төмен жанұялар мен көпбалалы аналарға да қайырымдылық жасалды. Тұрмысқа қажетті ас-суды таратуға Жас Отан жастар қанатының белсенді жастары мен еріктілері жәрдем берді. Қайырымдылық шараның шарапатын көрген жандар ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Өздеріңіз білесіздер, пандемия жалғасын тауып отыр. Дегенмен де халықтың арасында арда азаматтар, біріккен азаматтар осындай іс-шараларды Рамазан айында да өз жалғасын табуына септігін тигізіп отыр. Көп шоғырландырып ауызашар бере алмаса да, мына халыққа арнап сол адамдардың әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға азық-түлік себеттерін үлестіруге атсалысып отыр. Бір рет көмек болғанмен шындығында оларға деген кішкене көңілдің бар екендігін түсініп, сонымен қатар бүгінгі шарада Жас Отан жастар қанатының белсенділері жұмыс жасауда еріктілік көмек десе, пандемия кезінде 5000-ға жуық ерікті жұмыс жасады осы бағытта. Жалпы мұқтаж отбасылар осы күнге дейін жыл басынан бері қоғамдық қабылдауға, мына партиялық қабылдауларға, сонымен қатар біздің арнайы волонтерлік топтардың барған кезде шындығында ол мұқтаж отбасы екендігі анықталғаннан кейін тізімге енгізілді. Сонымен қатар өңірде қайырымдылық қорлар бар. Солармен де бірлесіп, сіздер шынымен анықтаған отбасылардың тізімін беріңіздер. Біз соларға берілейік деген мақсатта жеткізілді. Енді бұны бүкіл халыққа жеткізу мүмкін емес. Шындығында бірінші қажет отбасыларға жеткізейік деген негізгі ұстаным болды.